Жапон аңызы. Хида тауының қойнауында қасқырлар жортып жүрген кез. Ол заманда қасқырға аңшы атаулы тимейді екен. Таудағы бөрілердің арасында адасқан адамға жол көрсетушілер де болыпты. Анасынан айырылған сәбиді емізіп бағатын қасқырлар да бар дейді. Сондай таулы ауылдың берінде баласы жоқ ерлі-зайыпты өмір сүріпті. Екеуі таудағы алып ағаштың түбіне барып, таудың пәріне сыйынып бала тілепті. Тілектері қабыл болып, егіз қыз дүниеге келеді. Бірақ әйел босана салысымен көз жұмады. Асыраушысынан айырылған қос сәби іңгәлауын қоймапты. Әкесі қос бөбекті көтеріп таудағы алып ағашқа барады. Қараса, ағаштың түбінде бір қасқыр қос бөлтірігін емізіп жатыр екен. «О, көк бөрі, – дейді сәбилердің әкесі, – мына екі нәрестені де бауырыңа баса көр. Екеуін емізіп бақ. Өскен соң бөлтірігіңе әйел ғып әпер. Ал саған табыс еттем, қош», – деп адам қос сәбиді қасқырдың бауырына салады да, өзі кері қайтады. Бұл жай қасқыр емес, талай жетімді асыраған қасиетті бөрі болатын. Таудың пәрі рахым қылды, деп тәубе етеді әлгі әкесі. Қасқыр бөлтіріктерімен бірге адамның балаларын емізіп асырайды. Адам да өз балаларының қалай өсіп жатқанын бақылап жүреді. Екі қыз бой жетеді, қос бөлтірік бөріге айналады. Бірақ күздің бір күнінде қос көкжал өліп қалады. Қыздар өксіп-өксіп жылап, мерт болған қасқырларды көмеді. Қасқырлардың өлгеніне қыздардың әкесі қуанбаса, мұңаймапты. Ол қыздарын бөріге әйел болуын қаламап еді. Егіздер екі шаруаның ұлдарына ұзатылады. Олар келін болған күннен бастап күйеулердің өңі бозарып, күннен күнге жүдей береді. Жігіттің бірінің әкесі баласынан соншалықты арықтауының себебін сұрағанда, ол былай депті: «Күнде түнде әйелімнің бас жағында алып қасқыр отырады. Маған отты көздерін қадап, дәп бір атылып келіп, мені талайтындай сұс көрсетеді. Ұйқыдан да, күлкіден де айырылдым». Екінші қыздың күйеуінен оның неліктен жүдеп кеткенін сұрағанда, ол да дәл осындай жауап беріпті. Екі бөлек үйде бірдей оқиғаның орын алғанына жұрт шынымен де таң қалады. Екі жігіттің әке шешесі «Ол неғылған қасқыр екен, көрейік» деп, түнде ұйықтайтын бөлмеге сығалайды. Бірақ бөрінің рухы күйеу жігіттен басқа ешкімнің көзіне көрінбепті. Күндер жылжыған сайын екі жігіт арықтап, ақырында құр сүлдері қалып, аяғын алып жүре алмайтын деңгейге жетеді. Екі үй ақылдаса келе, қос келінді төркініне қайтарыпты дейді.